Бірнеше күн қарарлы шаңбыр жауғандықтан көшеден кешеден бері қалада көктайғақ. Түнімен жауған қарды аршуға барлық мердігер мекеме бір уақытта жұмылдырылған, онымен үлгертпей жатыр. Екі күн мен шыққан жоқпын. Қалай мұз болды, екі-үш күн. Бүгін енді нормаль шығар деп енді ғана шығып жатырмын. Мен шықпадым. Шығуға қорқам мен, потому что құлап қалуым мүмкін. Мына дуорлардың арасы вообще тазартылмайды міне, өздеріңіз көріп тұрсыздар. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміндегілер жаяу жүргіншілер көп жүретін жерлердің мұзын оюға жүздеген жұмысшы жұмылдырылғанын айтады. Бүгінгі күнде 22 мың тоннадан астам куб 22 мың куб тонна кубтан асқан текше метрден астам қар арнайы қар полигондарына шығарылып түнгі мезгілде 5-7 бригада жұмысқа жол жиегіндегі қарлар шығару жұмыстарын жүргізуде. Қалада қоғамдық көліктер тоқтайтын аялдамалар мен жаяу жүргіншілер көп жүретін көше жиектері ең алдымен қардан тазаланған. Мұндай жұмыстарға қала бойынша 200-ден астам жұмысшы жұмылдырылыпты. Ал арнайы техникалар тәулік бойы кезекшілікпен жұмыс істеп жатыр. Раушан Сисенбаева, Юрий Шаповалов, тәулік.